Sen сияқты біреу алты сатып жіберді. Мына шешім. Шаркан шешім. Мына сабыр сақтаңыз. Мына сен сияқты біреу қойды осы мына қолды. А неге біз қазір әуреге салып отырмыз қазір? Сіз кеше ғана немеге жақтап тұрсыз мына мектеп мына құлыптық деп тұрсыз. Сіз кеше ғана директор мектеп болып тұрып. Мына қос қана жұмадыл жаңа зауыч. Бұл біздің кемес. Бұл мына құлыпқа өтіп кеткен деп кеше ғана айтып тұрсыздар ғой мына сіп отыр. Айттыңыз ғой сіз, иә. Нөмірі 27-ші орта мектеп ауласының бірден 1.5 мың шаршы метрге кем қалғанын ауыл тұрғындары мен ардагер ұстаздар мектепке салынған қосымша ғимаратты қоршау кезінде бірақ біліпті. Анық болғаны, сол кездегі Қарасу ауыл округінің әкімі Тұрсын Әбдірайымов мектеп жерінің бір бөлігін 48 жылға жалға, ал екінші бөлігін коммерциялық нысан салуға екі азаматқа рәсімдеп берген. 40 жыл бала оқытқан мұғалімдер бұл жерге 1985 жылы бейбітшілік саябағын салғандығын айтып, көздеріне жас алды. Біз бұл жерді мектеп оқушылары, соғыс ардагерлері, тыл еңбеккерлерімен бірлесіп 1985 жылы бейбітшілік саябағын құрған едік. Сол кездегі оқушылардың қуанышы әлі көз алдымызда. Біз қартайдық, ең болмаса еткен еңбегімізді сыйлау керек шығар. Жерді бергендер жазаға тартылып, оны иемденген азаматтар балаларға жерлерін қайтарсын. Талабымыз осы. Бүгінгі таңда бұл мектеп жерінің қалған аумағы 2 гектар 43 сотықты құрайды. Өкініштісі сол, мектеп басшылығы жер телімінің біраз бөлігін пысықайлар рәсімдеп алғанын біле тұра дабыл қақпаған. Мәселеге ауыл биі араласып, тиісті мекеме мамандары жинады. Ел ертеңі балғындардан тартып алған жер қайтарсын деген үзілді кесілді талап қойылды. Әкім бір жерге шешім беру үшін келеді. Осы жер сайма, оған қандай мақсатқа беру керек? Ауылдастарман зем проект сызылады. Бұл қалай зем проект бермей шешіліп шығалады? Қалай ол беріледі? А госақ қойылып атқан кезде согласование амайды ма? Мақыл директор ол кезде ауысып атыр бас. Гараноман ба, районом ба, кімге бір? Тиесілі бұл казионный предприятие жі мектеп. Содан согласование алу керек қой. Әшейінен әшейін бер жіберді деп енді отырамыз ба біз? Онда школықта приватизация қылып ала салмады ма онда? Өз әрекеттерінің заңға қайшы екендігін мектеп жерін иеленгендер жақсы біліп жүрген. 10 жылдан астам уақыт үн-түнсіз жатқан, ешқандай құрылыс жүргізбеген. Ал бүгінгі айқайдан кейін кезінде алған жер телімін өз еріктерімен кері қайтаруға келісті. Я дам, я говорю, но дело не так надо ставить вопрос, понимаете? Я эту землю для детей, для школы возвращаю. Міне осылайша ауыл биі мен ардагер ұстаздар Қаратау ауданы әкімдігінің мамандары мен сен тимесең мен тимені жалау еткен мектеп директорына үлгі көрсетті. Нұрлан Күдерұлы, Марат Дәулетов, Константин Кавшов, Отыра телеарнасының жаңалықтар қызметі.